Жағымды жаңалық, өңірде коронавирус инфекциясынан тағы 11 адам емделіп шықты. Олардың 8-і Сенег ауылынан, қалған 3-і Ақтауда тіркелген науқастар. Сенег ауылының тұрғындары 29 мамыр күні Жаңаөзен қалалық көпбейінді ауруханасына түскен болатын. Олардан 12 мамыр күні алынған сынама нәтижесінде вирустың жоқтығы белгілі болды. Ал ақтаулық 3 науқас облыстық аурухананың инфекциялық бөлімшесінен ем қабылдап шықты. Дәрігерлердің мәліметі бойынша, қазіргі таңда емделіп шыққандардың жағдайы жақсы.